Іс-сапарға немесе саяхаттауға жиналдыңыз ба? Алматыда бір тәулікке жалға берілетін пәтерлер. 24 home.kz. Народное радиода Жолдос жорамал. Армысыз тыңдарман, назарларыңызға шілденің 9-ына арналған жұлдыз жорамалымызды ұсынамыз. Егер өз өміріңізді байланыстырғыңыз келетін адамды әлі кездестірмеген болсаңыз, бәрі жоғалып кеткен жоқ. Жұмыста белсенді бола отырып, сіз бағаланатын өте жақсы нәтижелерге қол жеткізе аласыз. Жақын адаммен бұрыннан бар қарым-қатынас қатты сыналады, алайда адалдық бұл кезеңде сіздің басты қасиетіңіз бола алмайды. Үйіңізге, отбасыңызға, жақындарыңызға көбірек көңіл бөліңіз. Басқалармен несие байырысудан аулақ болыңыз. Қаржылық істеріңізге мұқият болыңыз, пайда болған мәселелерден аулақ болуға тырыспаңыз. Қарым-қатынас кезінде жақындық пен романстың ең жоғары әрі сәтті уақыты. Бұл ескі әдеттерден арылуға немесе жаңа нәрсені бастап көруге тамаша уақыт. Жаңа әскери таныстықтар жасауға немесе ескі пайдалы байланыстар жасауға болады. Мақсатына қарай белсенді түрде жылжитындарға сәттілік серік болады. Осы кезеңде жалғыздық туралы ұмытып кетуіңіз керек. Достарыңыздың ортасында көңілді және қызықты жерлерге баруға мүмкіндігінше жиі тырысыңыз. Енді сіз жаңа романтикалық махаббатты күте аласыз. Егер алдын ала дайын болмасаңыз, іскери және қаржылық шешімдерді қабылдамаңыз. Ескі достармен кездесулер сізді қуанта алады. Ыстық және өткір заттармен жұмыс істеу кезінде ерекше сақ болу керек. Махаббатқа қолайлы кезең. Егер сіз өзіңізге ұнайтын адаммен қарым-қатынас орнатқыңыз келсе, бастаманы өз қолыңызға алыңыз. Сіз тауларды жылжыта аласыз. Көптеген жағдайлардан шығудың жолын таба аласыз, бірақ шамадан тыс жұмыс жасамаңыз. Махаббат істерінде әртүрлі қиындықтар туындауы мүмкін. Қарым-қатынасты сұрыптаудан аулақ болыңыз. Күн қарқынды жұмыста өтеді. Ақша немесе экономикалық мәселелерді шешуге көп көңіл бөлу керек. Бейбіт түрде туындаған кез келген сұрақтарды шешіңіз. Бірақ жаңа таныстар мен хоббилер үшін бұл уақыт өте қолайлы. Күнді мүмкіндігінше қажет емес әрекеттер аз болатындай етіп жоспарлаңыз. Бұл кезең күнделікті жұмыс үшін қолайлы. Сырттан келетін көмекке сенбеуіңіз керек. Өйткені нақты істерден гөрі уәде көп болады. Егер бұл күні сіз қызықты идея ұсына алмасаңыз, немесе кейбір мәселелерге ерекше шешім ұсына алмасаңыз, ренжімеңіз. Жауапты шешімдерді өз бетіңізше қабылдаудан қорықпаңыз. Бірақ пайдалы кеңестерді тыңдау зиян тигізбейді. Қазір денсаулық мәселесін шешуге қолайлы уақыт. Достарыңызбен және жақындарыңызбен кездесу пайдалы болады. Шілденің 9-ына арналған жұлдыз жорамалымыз осындай. Жұлдыздарыңыз жарық болсын. Народное радиода Жолдос жорамал.